керек? Сіз соған мысалы толырақ мағлұмат беріп өтіңізші. Неден бастайсыз ең бірінші? Ол келген науқастың бірінші біз арыз-шағымын сұраймыз, аурудың қандай симптомдары бар, қандай клиникамен өтіп жатыр, аурудың белгілерін сұраймыз. Кейбіреу келуі мүмкін, мысалы басым ауырады, кейбіреу келуі мүмкін, мен қол аяғым қақсайды дейді, кейбіреу келуі мүмкін, мен кеудем тұсында ауру сезім болады, өкпем қысады, тыныс алғанда, кішкене ауа жетіспеушілігі, кейбіреулерінде болады, іші өтіп келеді, кейбіреулер лоқсып құсатын адамдар бар. Жалпы осы жаңағындай симптомдар толық бола, кейбіреу келеді, мысалы тілім дәм сезбейді деп келеді, мұрным иіс сезбейді деп келетін адамдар. Бұл коронавирус ауруының жалпы симптомдар белгілері бар. Сонымен келгенде ол ары қарай ол зерттеледі, олардың дәрежесі болады, мысалы жеңіл дәрежелі. Кейбір адамдар да симптомсыз өтуі мүмкін, бірақ аурудың жаңа қоздырғышын, яғни тасымалдаушы болуы мүмкін, олар симптомсыз, ешқандай ауру белгілері жоқ. Кейбір адамдар болады, мысалы жеңіл дәрежеде келуі мүмкін, бас ауырады, бірек үш күн бас ауырған, бірек күн жөтелді, ары қарай олар жеңіл өтіп жатыр, оларда симптом жаңа жеңіл дәрежеде өтіп жатыр. Орташа ауырлықтағы болады, ауыр и және соңғы крайний тяжелый дейміз, қатты ауыр науқастар, оларға бәріне мысалы орташа осыларға жаңағы жалпына байланысты егер тыңдап көреміз өкпесін, иә пневмонияға күдіктенетін болса рентген диагностикасын жасаймыз, жаңағы жалпы қан анализдерін бәрін анализдік лабораториялық зерттеулерді толық жасаймыз. We'll be right back.